Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Али Тока. Бүгінгі бізде бай мен кедейдің видеосы болады. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаңыздар. Біз видеомызға кеттік. Мына қызым әлі тұрмаған ба не? Ей, қыз, ей, қыз, тұр, тұр деймін саған, ей, қыз! Ту, мам, неге мені оятасың? Сағат неше болғанын білмейсің бе сен? 9 болды, қара сағатты. Мен сонда кеше ұйықтап қойдым ба, не? Не, тамақ ішуің керексің ғой, барсай, бар, тамағыңды ішсай. Ой, жақсы, менің қарным ашып тұр ше. Онда барып қазір қызметшіге айтайын, жарай ма? Жарайды. Онда мен киімімді ауыстырайын, жарай ма, мама? Мам десе, в общем, короче, мам, киімді ауыстырып келемін. Болды, жарайды. Мен барып қызметшіге айтайын, қызымның қарны ашты деп, жарай ма? Мақұл, жарайды. Аха. Ей, қызметші, қызыма тамақ жасап бер, бол тезірек. Жарайды, ханым. Қандай тамақ жасап берейін оған? Ол деген пиццаны жақсы көреді. Пицца жасап бере аласың ба оған? Әрине, жасап бере аламын. Сіз күтіңіз 5 минут. Онда жақсы, мен киімді ауыстырып келейін, жарай ма? Жарайды. Аха. Қызым, қанеки, тұра ғой, қызым. Ау, анашым, не болды? Қазір адамдардан ақша сұраймыз, жарай ма? Жарайды. Мына төсектерді жинай бер, жарай ма? Жарайды, анашым, мен жинап болдым. Ой, жарайсың, қызым. Енді адамдардан ақша сұрайық. Жоқ, анашым, тұра тұрыңыз, мұнда бірнәрсе бар сияқты. О, анашым, мен нені таптым, көрдіңіз бе? Мынау су ғой! Ура! Как раз қарным ашып тұр еді. Ой, жарайсың, іше ғой. Аха. Дәмі керемет екен мына судың. Болды, алып қой, қызым. Ертең сөйлейміз ғой тағы да. Қазір алып қояйын осы жерге. Мінекей, осы жерге қойып қойдым. Ал енді адамдардан ақша сұрайық. Жарайды. Так, киініп болдың ба, қызым? Иә, анашым, киіп болдым киімімді. Енді жей берейін ба тамақ? Жарайды. Қолыңды жудың ба? Иә. Онда пиццаңды жей бер, пиццаңды жей бер. Жарайды. Мынаның дәмі қандай екен? Өте де қысық болып тұр ше. Дәмі татып көр. Мынау күйіп кеткен ба, немене, пәле мынау? Мына дәмі жаман ба, біртүрлі ма? Ей, қызметші, неге пиццаны неге күйдіріп істейсің? Ханым, кешіріңіз, күйіп кетті өзі. Қойшы, күйіп кеткен ба, не? Ханым, өтінемін, мені жұмыстан шығармаңызшы, өтінемін. Жарайды, шығармаймын. Енді мынаның дәмін татып көрейік. Вау, мынаның дәмі керемет қой, мынаның дәмі. Рахмет, ханым. Ас болсын, ханым. Ой, рахмет. Мә, енді жуа бер. Фу, құсқым келіп тұр ше. Жақсы, сіздер ана жаққа демала беріңіздер, мен жуып шайып алайын. Жарайды. Аха. Ту, мама, неге басқа қызметші жалдамадыңдар енді? Қызым, басқа қызметші жалдаңдаршы, болды тез. Жарайды, қызым. Жалдашы, бол тезірек. Жарайды, жарайды. Мен кеттім бар ана жаққа, телефонымды қарап жатам. Қызым, сосын мен саған бір нәрсе айтайын деп едім. Айт. Ал, бар, магазиннен барып продукт алып келесің бе? Ту, қызметшіге айтыңызшы. Қызым, бар деймін, бол тезірек, айтқан тыңда. Ту, жарайды. Қазір ақша беремін, жарай ма? Жарайды. Аха. Мінекей, қызым, мынаған продуктіге алып келесің, жарай ма? Ой, жарайды. Қанша теңге мынау? Почти 3000 теңге. Оған дым да жетпейді ғой. Саған айтамын, сүт аласың, нан аласың, сосын тағы да не аласың, в общем, Үйдегі заттарды аласың. Жарайды. Ана телефонды маған берсе. Жоқ, бермеймін, ол өзімдікі. Онда жақсы, бара бер. Аха, сосын мен келгенде қызметші жалдайтын бол, жарай ма? Жарайды. Ана қызметшіні қуып жібер. Енді ол қызметшіге не деп айтамын енді? Ол ренжіп қалады. Короче, бүйтіп айтшы: мама басқа үйге қызметші болып жалды деп айт онда. Жарайды, бара ғой дүкенге. Жарайды. Адамдар, өтінемін, ақша беріңіздерші, өтінемін. Иә, адамдар, ақша беріңіздерші. Фу, міне, сасып жатыр. Сендер кедейлерсіңдер ме, бомждар? Ха, бомждар, өтінемін, бізге ақша беріңізші, қолыңыздағы ақшаны. Ей, кетей, бұны маған мамам берді, продукты алсын деп. Жақсы, сау болыңыз. Ой, кетші, бар әрі қарай, жыныма тимей. Кім береді ақша бізге? Бізді жақтатпайды ғой. Достар, біздің видеомыз аяқталды. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі екінші бөлім күтуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.